Абай облысындағы өрт кезінде адам шығына келген еңбек қауіпсіздігімен еңбекті қорғауды бұзу себептерін анықтау үшін тергеу жүргізіледі. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың төрағалығымен комиссия құрылды. Олар келтірілген залалдың көлемін белгілеп, зардап шеккендер мен қаза тапқандардың отбасыларына бірінші кезектегі көмек көрсету жөнінде шаралар қабылдайды. Ведомство жұмысты 10 күн ішінде аяқтауы тиіс. Тергеу нәтижелері туралы қосымша хабарланатын болады.